Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Өнерхан Нұрбол өзімнің конституциялық құқығымды пайдаланып, елдегі саяси жағдайға өз көзқарасымды білдіргім келеді. 30 жылдық Назарбаевтың билігінің арқасында елде Назарбаев диктатурасы орнатылды. Конституция қағаз жүзінде қалды. Елде өз көзқарасын ашық білдірген азаматтар, сөз бостандығы жайлы, халық құқығы жайлы азаматтар саяси жала жабылып түрмеге қамалуда, немесе оларға айыппұл салынуда. Астана қаласы Нұр Сұлтан қаласы болып өзгертілді. Енді біз қысқаша айтқанда Нұр Сұлтанат мемлекетінде өмір сүруге сәл қалдық. Осы видеомды пайдаланып мен Тоқаевтың отставкаға кетуін, Дариға Назарбаеваның Сенат төрағасынан отставкаға кетуін және әділ сайлау өткізуін талап етемін. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының азаматтарының кредиттері толықтай жабылсын. Елде саяси тұтқындар босатылсын. Қытай экспансиясына жол жоқ. Сондай-ақ халыққа және жастарға арнайы айтқым келеді. Халық заң бойынша, конституция бойынша митингке, шествиеге, пикетке шығуға құқылы. Конституцияда жазылған барлық азаматтар митингке шығуға толықтай құқылы, тек қана олар жергілікті билік өкілдерінен рұқсат алу керек деп. Яғни оларды митингке шығатын жайлы хабардар ету керек. Сол жерде олар митинг болатын жерде қауіпсіздікті сақтау үшін, халықты ұстау үшін емес, халық қауіпсіздігін сақтау үшін, олар өз ойын еркін білдіру үшін. Барлық демократиялық елдерде дәл солай. Егер халық өз құқығын митингте айтпайтын болса, ондай халық биліктің айтқанымен жүреді. Сондай ақ мен жастарды саясатпен айналысуға шақырамын. Себебі саяси шешімдер сіздің өмірлеріңізге тікелей әсер етеді. Жастар, сіздер саясатпен айналысуларыңыз керек. Сіздердің алатын жалақыларыңыз, жұмыс істейтін орындарыңыз тікелей саяси шешімдерге байланысты. Үкімет шығарған шешімдер, олардың қоятын жалақы мөлшерлері сіздердің өмірлеріңізге толықтай әсер етеді. Ең басты, ең қауіптісі, біздің мемлекет қазір біздің бостандығымызды, сөз бостандығын, біздің құқығымызды, адам азаматтық құқығымызды таптауда. Сондай-ақ елдегі саяси тұтқындар Макс Бакаев, Талғат Аян, Мұхтар Джакишев сияқты, Арон Атабек, Әсет Әбішев сияқты батырларымыздың босатылуын, барлық саяси тұтқындардың босатылуын талап етемін. Алға Қазақстан, жаса Қазақстан!